Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Мен Алихан Мусин атындағы Балқаш гуманитарлы-техникалық колледжінің оқытушысы Жакупова Мөлдір Төлендіқызы. Бүгінгі пәніміз математиканың теориялық негіздері және математиканың оқыту әдістемесі пәнінен жиындардың қиылысуы, бірігуі айырмасы тақырыбымен танысамыз. Сабағымыздың мақсаты жиындардың қиылысуы және бірігуі анықтамаларын білу. Берілген жиындардың қиылысуы мен бірігуін табу, нәтижесін символдарын қолданып жазу. Алдарыңызда көріп тұрғандай Эйлер-Вен диаграммалары арқылы жиынның бірігуі, қиылысуы және айырымын кескіндедік. Жиындардың қиылысуын анықтама беретін болсақ, екі жиынның екеуіне де ортақ элементтерден ғана тұратын жиынды сол жиынның қиылысуы деп атайды. А және В жиындарының қиылысуы мына түрде жазылады, белгіленуі. Яғни бұны оқығанда А қиылысады В мен деп оқиды екенбіз. Енді алдарыңызда мысал келтіріп тұрмын. Бірінші мысал, А жиынында Д, К, М, Н, Ф жиындары берілген элементтері, В жиынында Н, П, Q, R, X, Y жиын элементтері берілген. Осы жиындардың қиылысуын табу үшін анықтамада айтқанымыздай, екеуіне де ортақ бірдей элементтерден тұратын жиынды қиылысу деп атаймыз дедік. Олай болса бізде N мен F жиындардың қиылысуы, екі жиынды қиылыстырып тұр екен. Келесі, жиындардың бірігуі дегеніміз, екі жиынның кем дегенде біреуіне тиісті элементтерден тұратын жиынды сол екі жиынның бірігуі деп атайды. Және А және В жиындарының бірігуі мына түрде жазылады. А бірігеді В-ға деп оқиды екенбіз. Келесі мысалымызды қарастырайық. А жиынында 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, В жиынында 5, 6, 7, 8, 9 Эйлер-Вен дөңгелектеріне салдық. Анықтамамызда екеуіне де тиісті элементтерден тұратын жиынды бірігуі деп атаймыз дедік. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 барлық жиын элементтерін бірдей жиынға жазып аламыз. Және осының ішінде ескерту, ішіндегі бірдей қайталанған жиын элементтерін қайталап жазбайды екенбіз. Бірақ рет қана жазылады. Келесі мысал. Суретте кескінделген Е және F жиындары қиылыспайтын жиындар. Олардың қиылысуы бос жиын деп аталынады. Енді осыны Эйлер-Вен диаграммалары арқылы көрсететін болсақ, Е жиынында 1, 3, 5, 7, 9 болса, F жиынында 0, 2, 4, 6, 8 жиын элементтері. Осы жиын элементтерінің арасында екеуіне де тиісті ортақ элемент жоқ болғандықтан, бұл жиынды біз бос жиын деп атаймыз. Жиындардың қиылысуы бос жиынға тең екен. Келесі, енді мына мысалмен өзімізді тексеріп көрейік. F жиынында 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, N жиынында 1, 2, 4, 8, 16 жиын элементтері берілген. Осы элементтердің біз қиылысуын анықтаймыз. Яғни, екеуіне де ортақ элементтер бізде қайсы екен? 1, 2, 4, 2 жиынды қиылыстырып тұр екен. Вен диаграммасына былай кескінделеміз. Және қиылысқан бөліктерін көріп отырсаңыздар, штрихтап қояды екенбіз. А және В жиындарының қиылысуы деп сол екі жиынның екеуіне тиісті элементтерден ғана тұратын А қиылысады, В жиынын айтады. Келесі мысалымызды қарайық. АВСД квадраттары және ESF үшбұрыштары кескінделген. К АВСД квадрат нүктелерінің жиыны, L ESF үшбұрыш нүктелерінің жиыны, АВСД квадрат нүктелерінің жиыны мен ESF үшбұрышы нүктелерінің жиыны бірігіп, жаңа жиынды, яғни AFSF төртбұрышты нүктелерінің жиынын құрайды. Мұндай жағдайда AVSF төртбұрыш нүктелерінің жиыны К және L жиындарының бірігуі деп аталады. Белгіленуі К бірігеді L-ға, мұндағы бірігу жиынының белгісі көріп тұрсыздар алдарыңызда. Жиындардың қиылысуына тағы 5-9 суреттегі мысал арқылы мысал келтіріп көрейік. Үшбұрыш және дөңгелек кескінделген. А үшбұрыш нүктелерінің жиыны, В дөңгелек нүктелерінің жиыны. Дөңгелектің боялған бөлігіндегі нүктелер А жиынына да, В жиынына да тиісті. Демек, дөңгелектің боялған бөлігіндегі нүктелері А жиыны мен В жиынының қиылысуы деп аталынады. Белгіленуі А қиылысады В-ға. Тапсырма.
үйде орындап көрейік, өзіміз. F және N жиындарының қиылысуын табыңдар. Мұндағы F 12 санының бөлгіштер жиыны, N 16 санның бөлгіштер жиыны. Сіздерге берілетін нұсқау F және N жиындарының элементтерін жазыңыздар. F қиылысады N-ға фигуралық жақша ішіне, F жиынына да, N жиынына да тиісті элементтерді жазыңдар. Және Эйлер-Вен дөңгелектері мен F және N жиындарының ара қатынасын кескіндеңдер. Жиынның қиылысуын анықтамасын тұжырымдаңыздар. Назарларыңызға рахмет. Осымен сабақ аяқталды.